Ал Қарағандыда қаржы пирамидасын құрып, талай адамды тақырға отырғызған Елена Колесникованың екі сыбайласы анықталды. Қазір оның бірі Александра Марквард тергеу изоляторына қамалды. Ал қылмыстық топтың жетекшісін тұтқында ұстау мерзімі тағы бір айға созылды. Себебі зардап шеккендер көп болғандықтан тергеу ісі де ұзаққа созылады. Әлі 500 адамнан жауап алу керек. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың күзінде оптовка деп аталатын күмәнді мекеме қала тұрғындарынан ақша жинай бастаған. Салымдарын үстемелеп қайтарамыз деген алаяқтардың қармағына бірден 1500 адам іліккен. Соның 719-нан полицияға арыз түсті. Жалпы алашақ шамамен 2 миллиард теңге, алайда Елена Колесникова қолға түскен кезде оның есеп шотында 121 миллион теңге ғана болған. Сонымен қатар 4 қымбат автокөлік тәркіленді. Қадағалаушы орган өкілдерінің айтуынша, қаржы пирамидасының қожайыны қалтасын толтырып ізін суытпақ болған. Тіпті құжаттарын дайындап, балаларында шекара асырып үлгерген. Алайда жоспары жүзеге аспай қолына кісен салынды. Колесникованың көрсетуі бойынша, басқа да куәгерлердің көрсетуі бойынша, Марквард жаңағы жиналған ақшаның бәрін алып, кімге Колесниковаға апарып беріп отырғаны анықталды. Сол кісі қазір қамауға алынды. 3 миллиардтан астам оборот болған өзіде. Бүгінгі таңда нақты шығынға келсек, залал келтірілген залалға келсек, ол 1 миллиард 900 миллионнан астам теңге.